Какое страшное. Алдияр. Қалайсың, Батыр? Әй, жа, жа. Қыздар келіп қарап отыр. Не, сенің көз жасыңа қараймын? Болды, жинал. Сен көз жасыңды көр. Қарауға келген жоқпыз. Ажал аузынан аман қалған балаға жылы сөз айтсаң қайтеді. Ажал аузынан кім алып қалды екен бұны, ә? Жан сақтап қалдым деп, өз семісің енді. Ай, сен де еш өзгермейсің, ә? Не істедім мен сөз? Қойыңыздар жа. Әке, өзің айтасың бұл. Алдияр Батыр. Тез жазылып шық жақсы ма? Сосын жұмысқа кел. Ана өзің армандап жүрген риск менеджер деген лауазым тосып тұр. Әрине оған лайықтысың деп айта алмаймын. Әке. Әлде лайықтысың ба? Қысқасы тез жазылып шық. Жұмыста күтеміз. Жақсы ма? Бұл жер ешқашан өзгермей өстіп тұратын шығар. Иә, мына қабырғалар сенің бар жігеріңді өз бойына сіңіріп алғандай. Сонымен, не істеп жүрміз мұнда? Айтайын дегенім, осы кеңсеге қайта оралған дұрыс болар. Мен өткеніме оралатын жоспар құрмап едім. Қызым, алдымызда жаңа белестер тұр. Жаңалық құмтылу керек, өзгерістерге. Бұл жер әрине жақсы, бірақ... Әке, сен өз болмысыңнан қашып құтыла алмайсың. Өзіңді бекер алдамай ақ қой. Тоқта. Түсіндім. Сен бұл жерді жалға алғансың, ал ақшаны қайдан таптың? Ассалаумалейкум, әке. Уағалейкум ассалам. Сіздің кәсібіңіздің қайта жаңғыруына ат салысқан мына менмін. Бұл жерді түгелдей сатып алғанда менмін. Кешіріңіз, біз таныс емеспіз бұл. Бұл кісі Нұрбек аға. Әке өзің түсініп тұрған шығарсың. А, Нұреке. Бірақ бәрібір таныс емеспіз ғой, е? Иә, сізге қызыңызбен мақтануыңызға болады. Сіз туралы біраз мәлімет берген осы кісі. Сенім артқаныңызға рахмет аға. Атышұлы Айдынның кәсібін қайта жаңғыртуы мына мен үшін үлкен мәртебе. Ол үшін ақшаны даярлаймын. Тек қана болашақ жоспарыңызды ашып берсеңіз болғаны. Тым артық мақтап жібердіңіз ау. Жақсы, қош келдіңіз. Рұқсат па, мен қызыммен бір 5 минут жеке сөйлесіп алсам. Аға, отыра тұрсаңыз 5 минут. Алло, тыңдап тұрмын? Иә. Түсінбедім, не болып жатыр? Айттым ғой саған сюрприз жасадым деп. Жоқ, оны түсіндім. Сонда сенің тосын сыйың мына Нұрекең бе, жоқ осы жерді сатып алғаны ма? Әке. Кешір қызым, мен бұндай сыйлықты қабылдай алмаймын. Неге? Мен ол кісіні онша танымаймын. Оның үстіне танымайтын адамның мұндай сыйлық жасағаны біртүрлі көрінбей ме? Әке,
Ол сенің бизнес жоспарыңды қарап шықты. Соған риза болып, өзінің қол ұшын ұсынбақшы. Оның үстіне мен барлығын тексердім. Қорқатын түгі де жоқ. Мүмкін ол саған бір шарт қойған шығар. Ал Еуропаш, ол не болды? Сенің арқаңда біраз нәрсеге көзім жетті. Өмірге деген көзқарасым өзгерді. Сол үшін рахмет саған. Айтасың ол сенді. Оның үстіне Еуропа деп елден қашқанша, өзінің еліңді көрсеткенге не жетсін. Мүмкіндіктерді осы жерден де табуға болады. Ал енді барлық күдіктің барлығын ысырып тастап, инвестормен тіл табысатын сәт келді. Ол кісі де бір түрлі болып қалған сияқты. Оның үстіне инвестордың барлық қаржылай мүмкіндіктерін барынша іске асыра алатын адамың бар ғой сенің. Соның сәті келді. Біз шағын және орта бизнесті қолдауға байланысты өзіміздің системамызды нарыққа шығаруды көздеп отырмыз. Бұл тек кеңес беру ғана емес, сонымен қатар қаржылай жағдай жасау. Ең үздік идеяларды сараптап, өз қарамағымызға аламыз. Сонда одан бізге түсер пайдасы қандай? Одан түсетін пайда, әрбір ашылған компанияның 15% үлесін біз өзімізге қаратамыз. Негізгі пайда сонда. Яғни біз бұдан былай жайғана консалтингтік компания емес, басқарушы холдингке айналамыз деген сөз. Сіз айтып отырған мәселе, мемлекеттік деңгейде жүріп жатқан жоқ па? Жоқ әлде мен басқаша түсініп тұрмын. Иә, дұрыс түсініп тұрсыз, қателескен жоқсыз. Біздің ерекшелігіміз сонда, біз мемлекетпен бірлесе жұмыс жасаймыз. Еш уайымдама, бәрі жақсы болады. Біз қасыңдамыз. Болды. Әйтеуір көрдік. Енді демалмыз. Маса берейік саған. Я, Алдиярға келдіңдер ме? Иә. Қайырлы күн, Айдына. Қайырлы күн, Әлия. Қалайсың? Шүкір, жақсы. Уақытың жақындап тұр. Иә, жақындап қалды. Қатты қобалжып жүрмін. Уайымдама. Бәрі жақсы болады. Аман есен аяқ қолыңды бауырым. Жан, сен кіреші. Сау болыңыз саған. Жақсы. Шеф. Әлі шеф Мен саған шеф болмағалы қай заман. Сен қазір жеке кәсіпкерсің ғой. Соңғы жағдайға байланысты қазір барлығына басқаша қарайтын болдық. Солай ма? Алдияр мына жағдайға жетпей қарау керек еді, ә? Жарайды. Не дейміз енді? Ештен кеш жақсы. Жақсылықтың ертегесі жоқ. Жұмыс қалай? Жұмысты қойыңызшы. Мен кеткен соң біраз зардап шеккеніңізді білем. Кешіріңіз. Жарайды. Өткен сөз өтті ғой. Білесің бе, не жасапты? Ол албырттық. Ақымақтық та. Ол да бар. Көкірек, сосын жастық. Сондықтан ұмытайық. Жақсы ма? Жақсы.
Жоспар қалай? Консалтингтік компанияша. Не дейді? Шынымен бе? Ай, жарайсың. Есі дұрыс, конкурент болады деп үміттенем. Әрине, біздің басты мақсат қарапайым халыққа көмектесу. Ақша саздау, бірақ халықтың батасымен жүргенге не жетсін. Міне өзімді сөзіңді түзелепті, Мирашан. Ең бастысы осы. Ал ақша табылады. Ал, ісіңе сәттілік. Рахмет. Жақсы. Мирас. Есіңде болсын. Мен саған сенем. Алдын алған не ренжіткенің дұрыс болмаған. Енді түсінген шығарсын. Ми жоқ қой, ми. Эх, Мирас. Әле, біз сенің философияны тыңдауға келдік. Алдияр, есің жетіп жүр. Жүр. Енді қызметкерлерді жинау керек. Я, дұрыс айтасың. Енді жұмыс қызатын шығар. Я. Сен мені бүгін таң қалдырдың. Несіне үлесің? Ақшан алдық. Енді жұмысты ретке келтіру керек. Ал сен болсаң, мен әлі мазақтап тұрсың. Жоқ, мазақтап тұрғам жоқ. Бір анекдот есіме түсіп соған көрдім. Өтірік айтпа. Жоқ, болды, болды. Тақырыпты ауыстырайық, жақсы ма? Жарайды. Тақырыпты ауыстырайық. Ондай болса, қызметкерлерді реттеумен кім айналса? Іздестірудің қажеті жоқ. Неге? Басеке, айыптымын. Сізді қиын кезде тастап кеттік. Ұят болды. Мен бәрін түсіндім. Бізде қайта жұмыс қаласы ба? Чтобы открыть продуктовый магазин, вам нужна концепция вашей торговой точки. Для этого нужны деньги? Да, но это не так дорого, как вы думаете. Или же мы можем предоставить вам вариант бесплатный. Ну, тот, который всем знаком. А если я не хочу, как у всех? Ну, тогда придется платить. Но это не так дорого. Что-то еще? Ваше желание. А, ну, а как же без этого? Желания у меня предостаточно. Можно еще сделать онлайн-торговлю, но для этого нужно, чтобы вы производили какую-то продукцию. Например, фермерскую. А, у меня есть родственник. Он разводит коров в деревне. Это очень хорошо. Бар, баст, кажет кзейн. Жақсы. Рахмет. Соңғы жаңалық естідің бе? Қандай жаңалық? Анау Мирастың кеңсесінде болған оқиғадан кейін инвесторды жауапқа тартыпты. Қай әлгі? Бақтиярдың ашулы инвесторы ма? Иә, жемқорлыққа қатысты үлкен іспен байланысы бар екен. Содан? Содан бизнеске сылайын деген ақшасы пара алу жолымен келіпті. Негізі таңғалатын жағдай емес. Түбі түрмеде шірейтін болды. Саған, алдамның басына түскен қайғыны
сүйінші сұрағандай айтқаның қызық болды. Енді бізді бір құдай сақтап қалды деп қуанғаным ғой. Мүмкін, мүмкін. Чай келдің? Досым. Кешір. Мен енді түсіндім. Ақымақ басым дәл сол кезде не ойлаған түсінбеген болатын. Қателестім деймісің? Оңбай қателестім. Бұл жай қателік емес. Айдеке. Бұл сатқындық. Басқа айтарың жоқ па? Бақтияр, егер басқа айтатын бұйым тайын болмаса, мен уақытымды алмаш. Көріп тұрсың жұмыс шаш етектен. Досым, мен қайттан жұмысқа қабылдайсың ба? Қасиетін білмейтін жансың. Осыны ұқып ал. Алла. Жұмыс мәселесіне келсек, бұл жерде саған орын жоқ. Болса да, жолатпаймын. Тездет. Жоқ енді. Мына жерде сен бәрі сатып кетті ғой. Неге сен өзіңді менен алғың келеді? Бұл менше әділетсіздік. Айдеке. Әділетсіздік дейсің ғой. Бақтияр. Өзің айтқандай біз дос боламыз. Ал басқаларының бәрі қызметкерлер болатын. Және олар өз қарабастарын ойлап, отбасыларына нәпақа іздеп қашты. Жандарын бағу үшін. Және кедерінде бәрі адам секілді кешірім сұрап айтып кетті. Ал сен ше? Сен не істедің? Сенің жасағаның иттік. Менің ең соңғы үмітімді өз қолыңмен өшірген мұна сенсің. Айырмашылығын сезіп отырсың ба? Енді менде өз басымнан... Жай ғана келіп айтуға болатын еді. Осы жерге келіп адамша түсіндірсең түсінетін едім. Бас кеспек болса да тіл кеспек жоқ. Мен бұл өмірлік маңызы бар тірліктің барлығын тәуекелге салып, жаныммен алысып жатқанда сен не істедің? Достықты құрбандыққа шалып жібердің. Бизнес заңы бойынша бұл жерде ұтылған сенсің. Менің ештеңем кеткен жоқ. Я, әрине, басында ренжідім. Жүрегім ауырды.
А бірақ қазір саған ешқандай ренішім жоқ. Дұрыс түсін. Бүгіннен бастап екеумізді жолымыз екі тарапта. Осыны жақсылап ұғып ал. А сосын саған айтар ақылым. Осы оқиға саған өміріңе сабақ болсын. О! Камила, вы не представляете, как я сейчас рад. Да, я уверена, это место будет многолюдным, под хорошую проходимость, так что у вас отличный магазин, поздравляю. Я вам очень благодарен, спасибо вам большое. Да, если что, вы мой номер знаете, наш офис всегда для вас открыт. Приходите в любой консультации, в любое время. А, Камила, а можно один вопрос не по работе? Да, конечно. А у вас есть время на вечер? Что, простите? Ну, я хотел вас пригласить на ужин в ресторан. Отметить, так сказать, это событие. Құрметті әріптестер, баршаларыңызға бір жақсы жаңалығы айтқым келіп тұр. Біз бүгін компаниямыздың 1000-ші клиентіне қызмет көрсеттік. Баршаларыңызды құттықтаймын. Сенен айрылып қалғаныма да біраз уақыт болды. Үйреніп кеттім деп айта алмаймын. Бірақ көндіктім. Көндім. Бірақ сенің демеуіңді аялы алақанын сезім үшін әрдайым. Қандай қиыншылық көрсем де сен еске алсам бәрі өздігінен орнына келе жүр. Енді қоштасатын сәт жетті. Ең алдымен өзім үшін. Одан кейін қызымыз үшін. Және сен үшін.
Мен өмірімді жаңа парақтан бастағым келеді. Сондықтан мен сені босаттым жаным. Сен де мені босат. Қайдан біледі. Әй! Мәңгілік! Айтпақша, менде инвестицияға байланысты бір тамаша идея бар. Соны дәл осы жерде талқылаймыз. Енді айтып отырмын, идея сұмдық. Әке, романтика дегеннен жұрда екенсің. Не болды енді? Бәріміз бір жерде жұмыс істейміз, жиналып қалған екен, зонда тұрған әкі. Әке, ол артық енді. Несі артық? Жоқ, осы жұмыс қой. Келісіп алайық. Дастархан басында ешқандай жұмысты талқыламаймыз. Келістік пе? Мағыл. Көндірдіңдер. Ал. Ше ғой. Же ғой. Ал, ас болсын.